Уақыт тоқтаусыз аққан дария. Оның толқынында ұлттың жады жатыр. Қорқыт бабамыз өлімнен қашып, мәңгілік өмірді осы сарыннан іздеді. Бұл жай ғана аспап емес, бұл бабамыз қалдырған цифрлы код. Бүгін сол үн цифрлы әлемнің кодына айналып, болашаққа жол тартты. Мәңгілік сарын, жаңа заманның тынысы, болашақтың бағдары. Рух өлмейді. Ол тек жаңа формаға ие болып жаңғыра береді. Бұл біздің қанымызда. Бұл біздің мәңгілік жадымызда.